Түркістан облысы әлеуметтік экономикалық даму бағытында 6 айда атқарған істі қорытындылады. Өткен жылмен салыстырғанда өңірлік өнім көлемі 6,2%-ға өскен. Өнеркәсіп дамып көрсеткіш 3,7%-ді құрады. Аймақтың 2024 жылға дейінгі даму жоспары бекітіліп, әр саладағы нәтиже сараланды. Облыс экономикасының басты барометрі ауыл шаруашылығындағы жалпы өнім көлемі 127 миллиард теңгені құрады. Саладағы өсім мал шаруашылығы негізінде байқалған. Өңірге инвестиция тартуда ілгерілеу де бар. Биыл қазынаға 87 миллиард теңге қаржы құйылып, республикада 5-ші орынға тұрақтаған. Облыстың биылғы бюджеті 688 миллиард теңге. Бюджет қаржысының 50% білім беру саласына бөлінген. Одан кейінгі сатыда денсаулық сақтау, әлеуметтік көмек және әлеуметтік қамсыздандыру, мәдениет, спорт, туризм саласы тұр. Ал өңір экономикасының кенжелеген тұсы бөлшек сауда. Аймақта құрылыс қарқыны да қызған. Есепті кезеңде пайдалануға 217 мың шаршы метр тұрғын үй тапсырылған. Көрсеткіш 2018 жылдың тиісті кезеңмен салыстырғанда 32%-ға жоғары. Азық-түлік бағасын тұрақтандыруда да біршама өзгеріс бар. Сонымен бірге өңір тұрғындарының еңбек өнімділігін арттыру мен табысты еселеу жайы жоспардан тыс қалмаған.